Дәрігерлердің тынымсыз еңбегі болса керек, Маңғыстауда пневмония мен және COVID-19 инфекциясынан стационарға жатқызылғандар саны екі есеге азайды. Бұған дейін күніне кем дегенде 250 науқас ауруханаға түсетін болса, қазір олардың саны 100-ден аспайды. Тағы бір қуантарлығы, соңғы аптада провизорлық орталықтардан 150 адам емделіп шықты. Өңірде жедел жәрдем шақырту да екі есеге кеміген. 41-й, 45-й были герои Отечественной войны, то на сегодня медики герои. Бұл қуаныштың көз жасы, дәрігерлерге деген шексіз ризашылықтың белгісі. 60-ты алқымдаған ақтаулық тұрғынның екі өкпесі қабынып, ауруханаға түскеніне 20 күн. Бірнеше күн қатарынан тынысы тарылып, өліммен өмір арасында арпалысқан науқастың қазір беті бер қарады. Всем гражданам. Қазақстан халқына айтарым, қадірлі отандастар, сіздерден өтініп сұраймын, өздеріңізді күтіңіздер, дәрігерлердің айтқан талаптарын сақтаңыздар, маска киіңіздер, той садақаға бармаңыздар, жағдай жақсарғасында баруға болады. Ақтаулық Бейбіт Мұхамбетовте өкпесі 50% қабынып, провизорлық орталықтан бірақ шықты. Дене қызуы 39-дан түспеген, соңында ауа жетпей, қатты қиналды. 11 числа утром я попал. Міне, 3 күн болды, қызуым түсті. Күндіз түні дәрігерлердің бақылауында болдым. Алғысым зор. Қазір жағдайым жақсы, үйге шыққалы отырмын. Аймақта 2-3 апта бұрын облыстық провизорлық стационарға күн сайын 300-ге жоқ науқас қаралып, оның кемінде 100-ден астамы жатқызылатын. Ал қазір күніне 70-80 адам келеді. Тек жартысы ауруханаға жатады. Қазір мұнда 300 науқас емделіп жатыр. Оның 37-сінің жағдайы өте ауыр. Прогноз айта алмаймын, бірақ жеңілдеді. Науқастар да азайды. Бірақ енді бар әлі күнделікті жатқызған 30-40 науқастың өзі орташа ауыр жағдайда түсіп жатыр. Ол жоқ емес, ауруды қазір жоққа шығарып, қайтадан бұрынғыдай ресторанымызды, той садақамызды тоқтатпай бара беретін болсақ, бұл арғата жалғасып кете береді. Сондықтан мамандар босаңсуға болмайтынын қадап айтты. Стационардың сыртында да тәртіп қатаң, айналасы қоршалып, күзет қойылған. Бұл да жұқпалы кеселдің таралмауы үшін жасалған шара. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Зөлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы.